Бас санитардың айтуынша, карантин ерте енгізілген Елорда мен Алматыда індет жұқтырғандарды сиреп келеді. Айтал кеше Нұр-Сұлтан қаласында 2 науқас қана тіркелді. Бұрын 60 адамға дейін анықталатын. Соған қарағанда елордалықтар карантин тәртібін бұзбай, мұқият ұстанып отырған сияқты. Елорданың қала көшелеріндегі бүгінгі ахуалдар бесінде Сансел Ханұлы айтып береді. Достанные кадры. Она в окнах. Все работаем. Все работаем. Кіруге тыйым салынған. Қазір қаланың кез келген жерінен осындай жазуды байқауға болады. Марал, біз қазір Есіл өзенінің жағасындамыз. Әдетте мұнда адамдар көп жүретін, таңғы жаттығу жасайды, жүгіреді, кейбірі велосипедпен жүреді. Қарт кісілер жай ғана серуендеп бой жазып жүретін, бірақ қазір соның бірі де жоқ. Біз келгелі мұнда жан баласын көрмедік. Мүлгіген тыныштық. Тек мына Есілдің екі жағалауын жалғап жатқан көпірдің үстімен әрлі-берлі өтіп жатқан көліктердің дыбысы ғана естіледі. Елордада қауіпті індет жұқтырғандардың саны бірде кеміп жатыр деп бөрікті аспан қататын кез әлі ерте шығар. Шынында қазір Елордада ауру жұқтырған адамдардың саны бірде азайды, бірақ тоқмейілсуге болмайды, өйткені Нұр-Сұлтан қаласында бүгін өкінішке орай осы қауіпті індет жұқтырған бір адамның анықталғаны айтылып жатыр. Сондықтан қолдан келгенше сақ болайық, үйде отырайық. Құдай қаласа, көпшіліктің азан-қазан болатын, көңіл көтеріп жүретін кезіне әлі де куә болармыз, ал әзірге табандылық танытып, үйден шықпағанымыз абзал болар. Марал, менің бар айтарым осы, тізгін өзіңізде. Дастан, ал жалпы қала көшелеріндегі қозғалыс қалай? Көліктер азайған ба? Қазір қала көшелерінде біраз көліктер қатынап жүр. Оларды тексеріп жатқан жол сақшыларын да байқадық. Яғни олардың құжаттары бар болу мүмкін, өйткені қазір адамдар енді әрлі-берлі мына екі жағалауға өтіп жатады, жұмыс бабымен баратындар бар, қалада қозғалыс бар, бірақ көшеде жүрген жаяу адамдарды көп көрмедік. Ақпаратыңызға рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Дастан Сейілхан, ол карантинге жабылған Елорданың бүгінгі ахуалы жайлы баяндап берді.